барлығын мәдениет деп қабылдап атырмыз ғой. Ал шындап келгенде батыс келіп бізді жалаңаштады, шығыс келіп тұмшалады. Егер де біз өзіміздің қадір-қасиетімізді, ұлттық бет-бейнемізді сақтап қала алмасақ, онда егемендіктің де күні тұманды болады. Зейнеп Ахметова, Бауыржан Момышылының келіні, Шуақты күндер, Бабалар аманаты, Әзіліңді сағындық, Күретамыр кітаптарының авторы. Адамзат қателігі. Қазіргі адамзаттың ең үлкен қателігі, олар қатыгездікке кетті. Қатыгездік. Осы қатыгездіктен барлығы туындап атыр. Табиғаттың бүлінуі, адам менен жаратылыстың арасындағы көзге көрінетін, көрінбейтін байланыстардың үзілуі. Содан келіп неше түрлі ауру сырқауы бар, әр түрлі мынау апаттар бар соның барлығы. Қарап тұрсаң, адамзаттың бірде-бір күні соғыссыз өтпейді екен, қан төгіссіз өтпейді. Мына жер тыныш болса, ана жерінде қан төгіліп атады. Жалпы алғанда бір күн тыныштық жоқ екен. Сонда қарап тұрсаң, өте қорқынышты. Өте қорқынышты. Жаратқан ием мына пенделеріне жер дейтін ғажап мекенді берген. Жердің үстінде адамзатқа жеткілікті барлық нәрсе бар. Жалғыз адамзатқа емес, жан жануарларға да, өсімдіктерге де. Бірі үшін, бірі өмір сүру үшін, біріне бір қорек болу үшін солай жаратқан. Ал біз сол табиғаттың бермесін тартып аламыз деп, табиғатты әбден жұтатып, тепе-теңдікті жойып алдық. Тепе-теңдікті жойдық. Жер ана көтеріп атыр, бірақ қашанғы көтереді. Мен тағы да бір айтайын дегенім, мына әлемде, бүкіл әлемде бір ғана ұлы кітап бар. Бір ғана ұлы кітап бар. Ол жаратылыстың өзі. Өйткені жаратушы иеміз барлық белгілерді, барлық ілім-білімнің барлығын жердің өзіне берген. Бәрінде нышандар тұр. Бізге түсінікті болатындай. Бірақ біздің санамыз, пендейміз біз. Санамыз, мына каналдарымыздың барлығы жабылып қалғандай, соны анықтап қарап атпаймыз. Сол ұлы кітапты біз бүлдіріп атырмыз. Бүлдіріп жатырмыз. Жерді шұрық тесік етіп атырмыз. Мінекі адамзаттың ең үлкен қателігі осы қатыгездігі. Қатыгездігі. Осы қателігі. Ұлттық идеология жасалмады. Сол ұлттық идеология жасалмағандықтан көп деген кемістіктер кетіп жатыр. Айтайық, күні бүгінге дейін мемлекеттік тіл, мемлекеттік тіл дегенмен сол ұлттық идеологияның жоқтығынан ана тіліміз сөрге шыға алмай отыр. Ұлттық мемлекет болу үшін алдыменен әрбір халық өзінің ата-бабасынан бері қарай келе жатқан өзінің құндылықтарын бірінші орынға қою керек еді. Сол елдің, жердің иесі болып отырған халықтың мүддесі ең алдыменен ескерілуі керек еді. Өкінішке орай, бізде сол қайталап айтам, ұлттық идеологияның жоқтығынан біз жалпақ шешейміз. Біз бәрінің көңіліне қараймыз. Бәрінің көңіліне қараймыз. Үйіміздің ішінен барлығына отау тігіп бердік. Ол отау деген ертең өседі ғой. Оның бала шағасы өседі, басқасы болады. Сонда сенің ұлтыңа, сенің ана үлкен үйіңе кесірі тиеді деп ойламайсың ба? Достық, достық дейді. Ойбай, ұлтаралық қатынас, достық дейді. А неге достық бір жақты болу керек? Қай жерде бір жағдай болса, алдыменен қазақ жазаланады. Ол жасыратын не бар? Кеш жарайды, құшағымызды ашып біз, шекарамызды ашып біз, ал енді осы егеменді елдің ертеңгі күніне тұтастығына, болашақ келешегіне кесірі тиеді деп ойлану керек қой. Бір қорқынышты нәрсе бар. Қазіргі кезде
мысалы, біз өткенімізді білеміз, бүгінгі күнді білеміз, а болашақ жоқ бізде. Болашақ жоқ бізде. Болашақ жоқ дегенде оны басқаша түсінбеу керек. Бізде алдымызда сенетін бағдарлама жоқ. Ана 30 жыл, 50 жыл бірдеңе деген ол ұлттық бағдарлама емес. Мысалы, Совет өкіметін қанша жерден жамандасақ та, коммунистік партияның коммунизмге жетеміз деген керемет бағдарламасы болды. Халық соған сенді. Ал бізде ертең не боларын білмейміз біз. Өйткені ұлттың алдында, халықтың алдында дайын тұрған жолды көріп тұрған жоқпын мен. Жарқын болашаққа деп айтады ғой, сол жарқын болашаққа жасалған бағдарлама жоқ. Ең үлкен қателік осы болды, ұлттық идеологияның жоқтығы. Осы беттен кете беретін болса, мынау егемендік ел дегеннің болашағы нағыз қыл көпірдің үстінде тұрғандай болады. Туман. Болашағы туманды. Болашағы туманды. Ал сол соғыс кезінде ана жақтан аш жалаңаш вагон менен әкеліп Қазақстанға төкті. Сонда өздері киер киімге шер тамаққа жармай отырса да азаматын майданға жіберіп отырған қатын қалаштардың өзі, жетім бала, жесір әйелдің өзі сол сырттан келгендерді паналатты ғой. Паналатты. Ойбай, бұлар ана ошағы ойран болған үйі өртенген сондай жерден келіп отыр ғой. Бұған қолына сауап дейсің ертеңгі күні балаларыма деп сөйтіп тұрып аузындағысын шіріп берді. Оны үлкендер ұмытпады. Олар айтып жүрді, бірақ мына кейінгі жастардың көзім май басып кетті. Құдай өзі кешірсін. Енді артық айтсам тілім жазықты. Әнеугінгенау дүнгендер мен қазақтардың арасындағы болған жағдай. Немесе мына шелектегі ұйғырлар менен қазақтардың арасындағы, Малаводныйдағы чешендер менен қазақтардың арасында. Сонда қазақ бастаған жоқ. Қазақ бастаған жоқ. Қазақтың намысына тиді. Оның арын таптады. Әй, айналайын, жуас аттың өзін шабына түрте берсең, бір күн аузы мұрныңды қан қылады. Қазақ біздің өзімізде де күнә бар, шындап келгенде. Мен мына өзбектерге сұмдық таң қалам, бір жағынан сүйсінем. Өйткені өзбек кез келген ұлтты өзбек қып жібереді, ымы-жымын білдірмей. Біз сыйғызбаймыз. Өмір бойы қазақтың сөзін сөйлеген белгірді, Герольд Бельгер. Неміс болса да, қазақтың ұрпағын өсіріп отырған Надя апаны, орыс болса да. Не көрдің ба? Сонда солар басқа ұлт болғаны үшін, ана қазақтан бір төмен кем сияқты. Қазақтар не дұрыстап өздері қазақ бола алмайды. Не өзгені ішінет қазақ қыла алмайды. Сыйғызбайды. Ол түгіл ана ұлы жүздің адамын кіші жүз сыйғызбауы мүмкін. Кіші жүзді күн ұлы жүз сыйғызбауы мүмкін. Мінекей ұлттық қасиетімізді біз жинақтай алмай отырмыз. Ұлттық дәрежеге көтеріл алмай жатырмыз. Біз әлі күнге дейін. Пәлен жүз, түген жүз, 300-ге бөлініп алып жүреміз. Содан кейін қымсетсе болды, біздің жақта, онда емес сенің жағыңда. Міне, менікі, сенікі көп айт. Біздікі деген сөзге біз әлі жете алмай жатырмыз. Әр жердің өзіне тән бір сәл-пәл өзгешелікті, бірақ соны қазақ жасады ғой. Орыс кеп жасаған жоқ, Қытай кеп жасаған жоқ, солай ғой. Соны қазақ жасады ғой. Қазақ қолданды ғой. Олай болатын болса, неге сен соны ортақ етпейсің? Біздің оңтүстікте мынандай, шығыста мынандай деп соның бәрін неге қазаққа ортақ етпей? Біз осыған жете алмай отырмыз. Содан кейінгі қазақтың кемшілігі, әйтеуір
ана жақта бір өзге ұлттың біреусі түшкіріп қалса, мына жерде отырып жәркем алла дейді. Жалпақ шеши. Жалпақ шеши. Біздің бателік. Кез келген нәрсеге қызығып кетеміз. Әйтеуір қызарғанның барлығына қызығамыз да жаңағы. Ойбай, ана жерде Англияда мынандай екен деп соны алып келеді. Ойбай, Америкада мынандай екен, мына арабтарда мынандай екен деп алып келеді. Бірақ ол сенің қазағыңа сіңе ма? Ойбай, ана өгізге кілем жапқандай болып тұрады ғой, былай айтқанда. Әлгі сауысқан тоты боламын деп жүрісінен жаңылыпты дейді. Біз анағанда мынағанда еліктейміз деп өзіміздің бет бейнеміз, өзіміздің ұлттық қадір қасиетіміздің жойып айырылып бара жатырмыз. Тіпті кеңес өкіметінің кезіндегі деңгейден төмен түсіп кеттік біз. Неге? Батыс келіп жалаңаштады, шығыс келіп тұмшалады. Сонда ат төбелінде бір ұлыс қазақ қай жағына қарарын білмей шақшадай басы шарадай болды. Сөйтіп қаншама адамдар, әсіресе жастар адасты. Адасып жүр. Ең жаманы сол, осы батыстан келгеннің барлығын мәдениет деп қабылдайды. Мәдениет пен өркениетті ажырата алмайды. Өркениет дегеніміз кәдімгі мына технология, осы келіп атқанда сол мәдениет деген ол рухани дүние ғой. Әрбір ұлттың өзінің мәдениеті бар ғой, өзінің менталитеті бар. Жарайды, жаншырып жетіп атқан мынау жаһандану біз қаласақ та қаламасақ та соқпай қоймайды. Иә, келеді. Ал енді құры қарап отыра берсең, сен сол жаһандануға жұтылып кетесің ғой. Өзің бір ұлыс қазақсың. Жұтылып кетесің ғой. Сондықтан бұған қазақ айтады әлгі. Ықтырмаң болмаса жел көк білеме дейді. Ықтырмасы болмаса ана қорасы да бұзылады, қойын да жел алып кетеді, басы үйінде құлатып кетеді дегендей. Бұл бізде ықтырма не болу керек? Тек қана ұлттық құндылықтар. Сонымен ғана біз сақтай аламыз. Сонымен ғана кішкене қалқан қоя аламыз. Ана тіл ең бастысы. Ана тіл арқылы құндылықтар сіңеді адам бойына. Бала бақшадан бастап халық педагогикасынан сабақ өту керек. Әдеп сабақ өтілу керек. Тәйт дегенді үйренбеген, тек дегенді тектеуді үйренбеген бала бетімен кетеді. Бетімен кетеді. Мен анау 92-ші жылы Каусар Бұлақ деген бағдарлама жасадым халық педагогикасынан. Атаның атындағы 131-ші мектепте тәжірибе ретінде жүргіздік. Жүргізгенден жай емес, сабақ ретінде. Әдеп сабағы ретінде жаңа халық педагогикасынан ұлттық құндылықтардан сабақ өттік. Қазақтың тәрбиесі, этикасы сәлемнен бастап, сөз анасы сәлемнен бастап. Марқұм сол кезде қаланың басшысы Заманбек болатын, Нұрқадылып. Соған барып осылай-осылай деп айтып едім. Екі сөзге келмей жаңағы сол сабақты жүргізетін мұғалымға төленетін ақшаны тапты ғой. Ай бір дүркіреп жүріп берді жаңағы қабар. Содан біздің мектептің тәжірибесі деген Қазақстанға қанша облысқа барып мен жаңағы бір аптадан лекция оқып, семинар өткізіп мұғалымдарға сөйтіп жүрдім. Содан кейін Заманбек басқа орыннан кетті. Біздің мектептің директоры ауысты да жаңағыны тоқтатты да тастады. Мен өзім осыдан бірнеше жыл бұрын атын айтпай қояйын, телевидениенің басшысына бардым да айттым.
Маған аптасына 10 минут уақыт бер дедім. Маған іштеңе керек жоқ дедім. Мынау ұрпақ үшін керек дедім. Ұрпақ үшін керек, мен халық педагогикасынан әңгім өткізіп берейін, баяғы Шерхан ағаның кезіндегі дедім. Сөйсем, бұнауыңыз жақсы екен, дұрыс екен. Ну, вы должны нам платить, деді ғой. Бұл авторский бағдарлама болады, сондықтан сіз уақытты сатып алуыңыз керек дейді. Ей, айналып кетейін, мен қарапайым зейнеткермін. Тіпті қанша зейнетақы алатынымды айтуға ұялатын адаммын мен. Менің одан басқа шыққандай нем жоқ. Мен оларға тегін істеп берейін дедім. Тегін істейін дедім. Соның өзінде содан кейін қойдым. Мен телевизорға жоламайым. Қанша өтінеді анау өңкей шулаған шоулар. Қазір ана орыстардан үйреніп, отының басындағы былықтың барлығын шығаратын болды ғой. Соны неге үйтесіндер десе, бұл қоғамда бар нәрсе, біз шындықты айтуымыз керек дейді. Айналып кетейін, ол шындықтың да шындығы бар ғой. Айтылатын шындық бар. Ана жерде сен бүткіл әлемге отыңның басында әкесін сотқа беріп атқан баласы, келінін сотқа беріп атқан енесі тағы бірдеңе. Бұл деген сұмдық қой. Бұл қазақтың менталитетіне, қазақтың ұлттық қасиетіне жатпайтын нәрсе қой. Мінекей осыны өздерінше бір соны шоу қылып бұл. Ананы көрген адам, бұлай істеуге де болады екен ғой дейді, ол одан тәрбие алмайды, ол одан әрі құриды. Бүкіл ақпарат құралдары, телевидение, барлығы Алла жаңалық деп жағаңды ұстайтын жамандықты айтады ғой. Бірінен бір өткізіп, құтыртып тұрып айтады. Алғашқы кезде кәдімгідей денең тітіркеніп қорқатынбыз, сескенетінбіз, түршігетінбіз. Бірте-бірте көз үйренді, құлақ үйренді, етіміз өліп кетті. Қандай бір сұмдық бірдеңені көрсетіп атса да, бүйтіп қарап, обал болған екен деп қоя саласың. Міне, көрдің ба? Бұл адамдарды жаңағы жайбарақаттыққа, жайғана жайбарақаттық емес, салғырттыққа, бейқамдыққа, біреудің қайғысына көңіл бөлмеуге, мейірімсіздікке соған алып келіп жатыр. Бұған мына сахнада ойнайтұғын, әсіресе сатира, юмор көрсететіндер бар ғой, осылар да жақсы еңбек сіңіріп жатыр. Халықты тобырға айландырып жатыр. Өйткені олар шығып алады да, арзан күлкі, түкке тұрмайтын көріністер ыржақай. Жаңағы халықты көрермен емес, тобырға айландырып жатыр. Артистер дегенде әншінің өзі белгілі бір дәрежеде, ол да тәрбиеші. Өйткені жас өспірім солардың киген киіміне дейін, жүрген жүрісіне, тұрған тұрысына, сөйлеген сөзіне қарайды. Пәленше апасындай, түгінше ағасындай болғысы келеді. Солай ғой. Ал енді қазір қарап тұрсаң, қазақта құдайым-ау, бір жақсы адам қалмады. Келін, көкбет, ене, адуын, атасы бір жүрген маубас, күйеуі ішкіш, мінекей. Сахнадағы қазақтардың бейнесі, ең қорқыныштысы, соған лық толы зал күліп отырады мына, езулер құлағына жетті. Неменеге жетісіп күліп отырсың? Күлетін нәрсе ме? Осыдан біраз уақыт бұрын бір жарнама жүріп атты. Анау құдалар отыр екі жақта. Сон мына қызға құда түсуге келген, сонда қыз жақ жаңағыларға айтып атыр. Қызымызға екі бөлмелі пәтер береміз. Машине, кір жуатын машинесі, тоңазытқышы, телевизоры, тағы да шағатын шемішкесі деп. Сонда шемішкені жарнамалау үшін. Сүйсе ана мына жақтың қыз алуға келгенде айтады, мы еще подумаем деп. Сол өзің ойлап қарашы, қай қазақ қызын өткіз алмай сөйтіп соншалық. Өлгеннің өлгені, ол намыстанады өйтіп.
қызы бардың назы бар дейді. Керісінше ол келген адамдар басын еп келу керек. Мен осын жарнаманың бұчтын шығарып, ол бірақ күннің ішінде тоқтаттым. Айтпесе кетіп атыр, кетіп атыр. Еш қашан әйелмен еркектен бола алмайды. Өткен ол екеу екі әлем. Екеу екі әлем, Алла Тағала солай жаратқан. Әйелдің өзінің мына жер бетіндегі атқаратын тірлігі бар. Ер азаматтық де сондай. Бірнікіне бір қол сұққаннан, одан дүниенің шырқы бұзылады. Ер мен әйел теңелген жерде дейді, мына Қытайдың ұлы ойшылы Сымасан айтады. Ер мен әйел теңелген жерде дүниенің шырқы бұзылады дейді. Шынында да бұзылды. Мына табиғаттың өзінен көрініп тұр ғой. Мысалы, киіз үй, киіз үй. Киіз үйді тіккен кез далды мен шаңғарағын көтереді ғой. Шаңғарақты тек қана ер адам көтереді. Қалған тірлігінің бәрін әйел істейді. Керегесін де кереді, уығын да шаншиды, үзігін де жабады, торлығын да жабады. Ол сол үшін шаңғарақ иесі. Ал қазір осы көңілдеріңе келмесін жігіттер, сондай намысыз, намысыз жігіттер көбейіп бара жатыр. Сен көшеде келе жатасың, е? Көшеде келе жат. Алдыңнан шыққан 20 әйелдің біреу ғана көйлекпен келу көрінуі мүмкін. Қалғанының бәрі шалбармен. Енді осыны жас қыздар да, әсіресе жас қыздар көп киеді. Жап-жас келіншектер мынандай кішкентай қызына жаңағыны тырыстырып-тырып кигізіп қояды. Бұлар аңғармайды, бұны моды деп ойлайды. Ал шындап келгенде, бұл әсіресе тұрмысқа шықпаған қыздар үшін, әлі бала тумаған келіндер үшін бұл өте зиянды нәрсе. Өйткені мына сүйек өзгереді мықын. Ол бала тууға үлкен зиянын келтіреді. Қазір қарап тұрсам, жіп-жіңішке қыздар көп. Не мұқын жоқ, не бел жоқ, не ешқыр жоқ, не кеуде жоқ отты, міне, түп-түзу. Бұл ана мынандай кезінен жаңағы тұрыстырып шалбар кейгеннен. Көйлек деген әйел адамның өзінің бір сәні, жайғана сән емес қасиеті. Ана көйлек оның кем-кетік жерінің өзін жауып тұрады. Көйлек киген әйел отырғанда да етек жеңін бітіп жинақтай отырады. Жүрген кезде соған қарай ыңғайлап жүреді. Ал жаңағы шалбар кигендер, әсіресе, тырыстырып киеді ғой қазір. Колготка сияқты бір бәле, бірдеңе деп атайды екен өзін. Солар бар ғой, ойлайды, мен бұтымда шалбар бар деп. Шындап келгенде сол бар ғой, жалаңаш келе жатқанын білмейді. Оңғыл-шоңғылының бәрі көрініп келе жатыр. Бәрі көрініп тұр. Аяғының қисықтығы да, ана арчағының болтық, солтығы да барлығы көрініп келе жатыр. Олар бірте-бірте ұятта кетеді ғой. Ол іштеңеден ұялмайды. Өйткені бұтында жаңағында іштен болғаннан кейін ол аяғын бұтын керіп те жүреді. Отырғанда аяғын айқастырып та отырады. Былай керіп те отырады. Көрдің бе? Сонда еркек пішіндес, еркек жүрісті, еркекше сөйлейтін, еркекше әрекет ететін әйелдер көбейді. Оған мақтан баяқ қойсын. Қошы, апай өзі кемпір болғанын кейін айта береді деп. Жоқ, мысалы, мен де кейім шалбарды. Қай вақытта? Бір машинамен алыс жолға шыққан кезде көлігім мете көлбіңдіп нетпесін деп, мысалы үшін жолдан ғайлы болсын деп киесің. Тауға шыққанда киесің. Бірақ сол құрып кеткірдің киетін жері бар ғой. Бұлар не істейді деші? Өлімге де шалбармен барады. Мешітке де шалбармен барады. Театрға шалбармен барады. Аллай, театр деген ол бір орда ғой, бір өнер ордасы ғой. Қазір барып көрші театрға.
тура бар ғой, ана базарда картошка сатып отырған жерінен жетектеп әкеп кіргізіп жібергендей. Жарайды, кейде бар ғой, ана кішкентай ана жас қыздарға мақұл шешесі айтпаған шығар, кешірімді дейсің. Құдай-ау, алды кебежедей, арты тегенедей болып, сеп-семіз бәйбішелердің шалбар киіп алатынын қайтерсің. Айнаға қарамай ма екен солар? Кейбіреусінің ана аяғы доға бұтының арасынан ит өтіп кететіндей. Бірақ сонда да жаңағы өзінше мәдениетті болған сияғы. Мәдениетті болған сияғы. Мен атаның қолына біз көшіп келген кезде, Ержан 3 жаста, мен 25 демін сонда. Атаның алдында шыққанша мен жалаңбас жүрген жоқпын. Әйтпесе мен де жоғарғы білім алған адаммын. Берет те кидім, шляпы да кидім, бөрік те кидім, е? Қыз кезімде айтайық. Бірақ атаның алдына келін болып келгеннен кейін мен ешқашан сирағым жалаңаш болған жоқ. Басымнан орамалым түскен жоқ мен. Совет өкіметінің кезінде ешкімде орамал салмайтын. Ауылдағы бір апалар болмаса, орамал салып атпайтын. Сол кездің өзінде бір ата-ана ерекшеленгеннен емес, бұл менің уызыма жарығандығым, менің анамның тәрбиесі. Тіпті қазақтың қарапайым бір қарашалына келін болсам да, атаның кебісіне аяқ сұқпайтын, ененің төсегіне отырмайтын тәрбие алған адаммын. Анам солай тәрбиелеген, білдің бе? Ал ата секілді бүкіл есі қазаққа ортақ, алталаштың ардақтысы болған, ұлттың намысы болған, ұлттың ардақтысы болған адамның алдында менің басқаша жүруім, басқаша болуым ол мүмкін емес еді. Ол әрбірдің кейін күнә болар еді. Бірінші рет телевизорға шыққанда сонда режиссер Қасымов дейді, он мінезде шатақтау сондай кісет, сол алып тұста орамалымды деді. Телевизорға сонда қойшының әйелдерінің өзін орамалмен шығармайды. Совет өкіметінің кезінде сондай болды. Алып тұста орамалымды дейді. Сонда орнымнан тұрдым. Мен айттым, хабарыңыз жүрмей қалса да орамалыма тиіспеңіз дедім. Неге? Не болып қапты деп сөйтті. Мен айттым, аға дедім, мен атаның келінімін. Ой, ана батырдың келіні сөйлегелі жатыр деп телевизордың алдында үлкенді кіші де отырады, ақсақалды ата да отырады, ақшашты әжі де отырады. Оларды сыйламауым керек па? Мінекей солай, сол жап-жас кезімде айтып отырмын ғой жаңа, 25 жаста едім атан қолына келген кезімізде. Ержаным сонда 3 жаста. А қазір қарап тұрсам 25 жастағылар дискотекада жүр. Бұның барлығы адамның бір жағынан тәрбиесіне, ішкі мәдениетіне соғанда байланысты. Менің бір таңғалатыным, мынау қалай болса солай жүретұғын жаңағы қыздарға шешелері ақыл айтпай ма екен деп таңғалам. Шешелері ескерту жасамай ма? Жоғалды шешесінің өзі сондай тәрбиесіз ба? Өзінің көргені жоқ па? Көргенділігі жоқ па? Қазақта сөз бар ғой, көргенсіз дейді. О, Қарғыстан, қарғыс секілді сөз, жаман сөз ол. Тексіз дейді. Тек деген өте керемет нәрсе, адамның тегі деген, білдің да. Келіндеріне ақыл айтатын енелер жоқ па деп таңғалам. Ана шертіп өзі екі қабат, бірақ шалбар киіп келе жатады. Ол сен бірден көз түседі ғой кез келген адамның. Әрбір адамның көзінде әртүрлі не болады. Біреудің көзінде ұлт болады тіпті. Көз болады. Сұқ болады.
ана іштегі балаға зиян тиеді ғой. Өлі туу мүмкін, ауру болып туылуы мүмкін. Неге қазақтар мына кең көйлек киеді? Біріншіден, онсыз да тарғұрсақта жатқан баланың емін еркін болуына. Екіншіден, сырт көзден қорғайды. Сырт көзден қорғайды. Кең мол көйлек киіп бүйтіп, көлкілдеп келе жатады. Осының барлығы былай қарағанда қарапайым, әшейім, майда шүйде сияқты болған. Айланып келгенде, бұның бәр ұлттық проблема. Барлығы. Бізде көп, аздан көлемді көп жиналды. Сөйтіп қазір қажағымызға қарарымызды білмей отырмыз. Менің қателігім. Мен күнделік жазған адам. Кейін ана Ержан туылғаннан кейін сол Ержанның өсу процестерін қақ тілі шыға бастағанын еңбектегенін бәрін соны жазып жүрдім де. Сол кейін Бақшанның екі кітабына шикізат болды. Тихие голоса, я еще ребенок дейді. Біреусі қазақшаға аударылған, мен әлі сәбімін деп. Соған сол Ержанның қылықтар, баланың өсіп, бүкіл процесі, өсі жолы, ана баланың психологиясы сондай болды. Сон, бәкен маған сол, сен әңгімен жақсы айтасың, неше түрлі қызық әңгім айтасың, сен жазаласың, жаз дейді, мен оқыш дедім, бір жазушы да жетеді, мен сенің жағдайыңды жасап, сені жөндіп, осы саған оңышалық жасап, саған ар жақ бер жағыңа қарамай, іштеңеге алаңдамай отырып, жазуыңды жазатындай жағдай жасасам, маған сол да жетеді дедім. Олар алықта ұжы біз, атаның қолына көшіп барды, ол кезде тіпті, бірақ жайлап өзім үшін арғы күнделік жазып, нетіп жүрдім. Бәкен бәрбір қоймады, сен мынау эссе жаз, хикаят жаз, мына дайын тұрған нәрселеріңді пайдаланды, жазбадым көп кедейін. Әбдәм ата қайтыс болған кезде, ата қайтыс болғаннан кейін барып жаңағы сондай керемет, атаның сөздері, атаның ұлағаттары, атаның неше түрлі әрекеті, соның барлығы мынау халыққа, ұрпаққа керек екенін бір жағынан түсіндім. Жаңа Бақшан ағаңның жаны қоярда қоймай жүріп, Шуақты күндер жазылды. Шуақты күндер жазылды. Бір қызық жері мен жалғыз кітаппен атақты болдым. Ол менің мықтылығымнан емес. Ол ата туралы болатын. Әдебиет тарихында естелікті баласы жазған, әйелі жазған, қызы жазған, тұсқаны, жолдас жобасы жазған бар екен де, әдебиет тарихында келіні естелік жазған жоқ екен. Мен бастаптым соны. Содан кейін бірден бұрқырап кетті жаңа сол кітап. Совет өкіметінің кезінде өзі бірінші рет 84-ші жылы шықты ғой, алдымен 50-ші жаста шықты, содан халықтың тілегі бойынша кітап болып шықты. Әйтпесе, бұрын кітап жазбаған адамның кітабы шыға қойы, ол заманда өте қиын болатын. Сөйтті дағы Совет өкіметінің кезінде екі рет қазақша, бір рет орысша шықты. Одан кейін жалпы күні бүгінге дейін сол Шуақты күндер 8 рет шығыпты. Не деген бақытты кітап дейім, ол ана атаның биік рухы сүйреп жүрген. Мен жалпы күріштің арқасында күрмек су ішкен адаммын ғой, атаның атағына ортақтасып жүрген. Ал содан кейін енді мен ары қарай жалғастыра беруім керек еді ғой. Жалғастырмадым. Қанша уақыт өтіп кетті. Тек мына 12-ші жылы ғана Шуақты күндерін жалғасын жаздым. Бабалар аманат.
Қазір, әлі, құдайға шүкір, күнделіктерімді әлі пайдаланатын нәрселер бар, бірақ Алла қанша вақыт береді білмеймін. Осы кезге дейінгі бар жоғы жазғаным 4 кітап қана. 20 шақты мақала үлкен. Енді оны интервьюларды қош оларды қоспаймын ғой, өзім тікелей. Сол ғана менің мүмкіндігім болып тұрып, шамам келіп тұрып, еренсіздікте жалқаулық деп айтпаймын, жалқаулық емес, осы еренсіздіктен болды менікі. Мен, егер сол бақшан ағаларың тілін алып, сол кезден бастап жаза берсім, осы кезде дейін мүмкін бәленбай кітап болар еді. Егер айтарың болмаса бір жүн, менің айтарым болды ғой. Айтарым болды ғой. Ең үлкен бір кемшілігім осы болды менің еренсіздігім. Құш кейін дегендей, не болмаса жаңа бір үйде бір жазушы да жетек дегендей.